23-ші сәуір дүниежүзілік кітап және авторлық құқық күні соған орай облыстық кітапханада кітапхана түні өтеді оқырмандар үшін интеллектуалды ойындар ұйымдастырылады мөлдір батырбай мелеке қарсаңында маңғыстаулық кітап сүйер жастармен кездесіп келді Нұрсауле минканың кітап сүйер болуына атана анасы еткен ес алғаш оқығаны мұхтар әуезовтің қорғансыздың күні шығармасы ол әсіресе әлем әдебиеті мен классикалық әдебиетті ұнатады тарих пәнінің мұғалімі кейінгі кезде кітап оқу жастар арасында сәнге айналып жатыр дейді адам болып қалыптасуыма тұлға болып қалыптасуыма сол бала кезден бергі оқыған кітаптарым әсер етті деп ойлаймын кітап оқудың адамға берер пайдасы жалпы өмірдегі өз миссияңды табу деп ойлаймын кітап оқу арқылы адам өзін шыңдай түседі жаңа қабілеттерін ашады жақсы сөз бар ғой кітап оқуды қойған адам ойлауды да қояды деген дұрыс кітап таңдай білу де өнер бұған дейінгі ы ә, кітап оқыған адамдар орта болмады емес болды бірақ қазір бұл бір жағынан сәнге айналса бір жағынан жастар арасында эстетика деп айтамыз ал гүлмира қошанова кітап адамның ой өрісін дамытуға жан жақты болуға сеп болатын ең басты дүние деп есептейді гүлмираның кітап оқуға деген қызығушылығы студент шақтан басталған ол екі аптада бес кітапқа дейін оқиды қазір сол әдетті өзгелердің де бойында қалыптастыруға үлес қосып жүр кітапханаға өзімнің құрбы достарымды үнемі ертіп әкеліп отырамын кітапқа деген қызығушылығы артсын деп енді олардың да ой өрісі дамысын деп кітап дейтін ешқандай адамға бір кері әсері жоқ бір ә... тегін ақыл деп айтуға келеді ғой адамға беретін бір тегін ақыл неге оны оқымасқа жас маман жамбыл Нуқы болса аударма мен дос туындыларды әсіресе түнгі мезгілде оқуды жаны қалайды себебі тыныштықта танысқан рухани байлық көкірекке берік көрін орнайтын көрінеді төрт жыл тәжірибесі бар педагог осы әдіспен абай жолы эпопеясын 10 күн ішінде оқып бітірген мен үшін күндізгі уақытта оқу өте қиыншылық өйткені ыыі ә, жаңағы әртүрлі күйбең бар деген сияқты сол себепті түнгі уақытта тыныштық кезде оқыған өте жақсы техникасы дамыған әлемдегі алпауыт мемлекеттердің бірі болғанмен жапон әдебиеті әлем бойынша алғашқы орындардың бірінде ә, олардың мықтылығы ол техника жасауда олардың мықтылығы рухани бай болуында ал кітап сол рухани байлықты қалыптастыратын бірден бір дүние адамның тәні белгілі бір аштықты қалаған сияқты рухы да бір белгілі бір дәр, дәрежеде аш болып тұрады ал сол аштықтың орын толтыратын әрине ол кітап жастардың кітап оқуға көңіл бөлініп жатыр деген пікірін облыстық кітапхана қызметкері де растайды айтуынша мәдени ағартушылық ғимаратқа келетін оқырмандар қатары күн санап көбейіп келеді кітапхана заманауи болғаннан кейін жерде біздерге қазір кітапхана оқырман көп келеді және оның ішінде ерекшелігіне қарай айтатын болсам жас ерекшелігіне қарай балалар бөліміне көп келеді ә, Жас жасөспірім бөліміне көп келеді енді балалар бөлімі дегенде алты жастан он төрт жасқа дейін жас он 14 жастан жиырма бір жасқа дейін сосын зейнет жасындағы да үлкен кісілер кітап оқуға көптеп келеді шама келгенше біз сұраныстарын қанағаттандыруға тырысамыз арнайы сұраныс дәптеріміз бар сол бойынша біз кітап қорын толықтыру бөліміне тапсырыс береміз сол бойынша кітаптарды алдырып отырмыз әмбебап кітапханада бес 500 мыңға жоқ кітап пен бес газет журнал бар 11 бір оқу залы жұмыс істеп тұр балалар мен жасөспірімдерге арналған өнер шетел әдебиеті сияқты кабинеттерде жасақталған айта кетейік 23-ші сәуірде бүкіл әлемді кітап күніне орай кітапхана түні өтет. Қабей боласыды атындағы мекеме жұмы сағат он тоғыз нөлде оқырман қауымды асаға күтеді мөлдір батырбай ұлы, дидар